ағайындар, бүгін маусымның 20-сы хижраның ызрағында 6-шы айдың 6-шы жұлдызы келген қосынысының 26 саны шығады және 3-ші сәрсенбі күні. Бұл сандар жалпы біздің бүгінгі күнгі ақпаратты кітабымыз, яғни тылсымның тұрақты өзінің тағдырлық ақпарат кітаптары болады жалғаны. Соған сәйкес бүгін мінекейміз 26-шы кітаптың 3-ші парағына мен бүгін өмізіріп атымыз, яғни бұл деген сөз біздің мына бүгінгі замандыққа сай, бүгінгі замандық қозғалыс сай қуаттар мінекей Гилгариямен келсе, ал енді хижрамен бұрынғы өткен замандағы сол нәсілдік қуаттар осылай жалғаны әр күннің өзінің есебі болады. Сондықтан құранда ол алла есепшілеріміз ең жүйрігі абай боларсыңдар деген. Сондан бүгінгі тақырыбымыз мына біраз сауалдар бар қойылып жатқан. Әсіресе мынау қазіргі біздің дін туралы айта бастасақ, көбінесе осы мына мазхабтық білім, тәпсір білімдері бар. Ол енді қазір тіптен мына әр адам басына сыймайтын тіптен энциклопедия не көп, қалым көп, пхд деген ғалымдар шықты. Жазушылар теолог болып шығып жатыр. Сосын мынау екінің бірі пәдір болып соғылып жатыр. Мінекей осындай жағдайға қарап отырсаң, жұрттың миын ашып жатқан сөздер көп, әртүрлі сұрақтар бар. Сол сұрақтар өздері бір жауап беріп, соған білімге мас болған заман болып тұр да. Бұл білімге мас болудың не себебі, неден пайда болып тұр? Яғни енді оның негізгі тегі де, оның сыры да, біз осы мына тектілік деген нәрсені осы сендерді тектерін қамы үшін жаратты деген. Яғни біз әуелі өзіміздің тегімізді тануымыз керек, яғни тегімізге жалғану керек. Сол тегіңе сен осылай жалған деп атыңды қазақша деп көңіліңді мына қара нәсілге саттырды, оқу ерікті қысқартып рухани жаңғыру деп мінекей мына үш тілгері болып пайда болады. Енді мынау сендер латын таңбасыменен осы дініміз қуаттанады деп, яғни біздің тегіміз осыдан өзгереді деп осындай тағы да амалдар жасап, елдің бәрі өздері аттарын ағылшынша қойғанға, әкесінің атынан тіркелгенге бір өздерінше бір мастық, осы бір тектілікті меңгеріп жатқанда осындай бір сондай бір шабыт пайда болып осындай болғандар көп. Бұның бәрі қазақ халқының айналып келгендер құдайсыздығымыз, яғни құдайдың хабарын қанша айтып жатқанмен де олардың жүректеріне енбейді, оны жеңіп шығатын енді олардың қайраттары әлсіреп, оның жаңа пиердің ықпалына түсіп, сондай мына біздің жындық қуаттарымыз пиердің басқаруына өтіп жатыр. Яғни осындай бір тексіздік кіріп қиын жағдай. Сондықтан мына қазір мына айтылып жатқан рухтың ақиқаты дейді, Нұрмұхамбет деген ұлы неден бұрын жаратылған деп таңдай қағып осы айтқандардың бәрі не сұраққа жауапты алла тағала адамның өзіне беріп қойған. адамда 702 бір шакрасы бар, жаңағыдай белгі жұлдыз жарық кристалдық нелер болады. Сол жұлдыз жарық нүктелерін құранда 700 нүктелерін былай деп атаған: мүндер бір бас, бір бас бидайдың, бір сабақ бидайдың, бір бас бидайдың дәнінен 7 сабақ шығарып, әр сабағында 700 дән бергендей дейді. Яғни сол біз иман келтіру деген, сол иман қуаттарын осы бидай дәнмен сондай біз мына өздеріміздің жалу керек. соның 200-ында жүректегі 200 нүкте, жарық нүктеге біз бүкіл ақпаратты алуымыз керек. адамға бүкіл әлем сыйып келеді, бірақ ол әлем сыйу үшін оған махаббат деген қуат керек. махаббат деген ол абай атамыз айтқандай, сен ол алланы сүй жандан тәтті дегенді жоқбалдау және адамзаттың баршасын сүй деген мінекей бауырым деп бұндай махаббат қазір бізде бұнымен келеді. мінекей ол біздің негізгі жер аналық қуатымыз, аналық тегіміз, діліміз, біздің үніміз, сөзіміздің осыны сол сақталуы бәрі айналып келгенде осы біз аналық қуатқа келетін болады. бұл аналық қуаттың енді қазіргі кезде әйелдеріміздің көп бір ескертуі біліп отырса, әйел деген сыйлау керек, ол деген ана, сен анаңды қалайсың деп, яғни әйел болғанның бәрі анатау деген келеді деген осындай бір ұғым пайда болды да, шындап мынау есі бар адамға сен ана деген ұғымға қарсы бір қорқыныш болады. Көрдің ба, сөзге қорқыныш енгізу бұл пиердің бастапқы міндеті. мінекей
Sometimes ana dilim buraya ile tek mi? Kuşidir için kuyruğun esbirine tek mi? Anam di. O ana dilinin her zaman bası sahibi özünün minciyeti olak. Analık kuvat dilinin akvayar olduğunu sonunda özü oturak. O bronğu bizim analarımızdağı özünün sınaftar oldu. Sonuçama kosunda kiyamet çağlayların ötü, bir soğustan ötü, bir aşıktan ötü. Bırak sonunda da ailetinin cevaplay sonların tüzünde ötü. Енді ол сынақтарынан енді құлай сақтасын бізге енді ол келмейді, бірақ солардың меңгермеген мейлі аналық болсын, мейлі аталық жүктері біздерге ол ауысады меңгермеген, сол қасиет толық болмағанда жан жетілмей қалды. Сондай жағдайын біз жан жетілмеу керек. Енді бұл заманның аналығы ол бөлек, мінекей. Бұл заманның анасы қандай болу керек дегенде, мінекей ол қазіргінің осындай әжелерді шығарып, ата жолын міндетті, бірақ ол біздің қолымыздан келмейді. Құдайдың да ол осы жобасында тұр, ондай дәрежеге жеткендермен әзірге күл алғаным жоқ. Сол аналықтың бірі, аналық қуатын меңгеру, сондай сол бәйбішелікке жету, елге үлгі болуға, мінекей ең бірінші мынау осы ата жолында менің әйеліме түстігін салмақ, бірақ ол менің әйелімді сол орта жолдан тоқтап қалғанын бас тартты. Байлық бергенде бас тартқанмен қолай болса енді бәрі жетелей береді. Байытырып жүргенде қаяққа барады мінекей осындай. Осындай енді мінекей аталық деген мені, біз аталық деген біз бір мұрған бұрынғы аталықтарымыздың сол батыр болса, би болса, соның ол мінекей мен тектім дейді. Жоқ, ол аталық қуаты емес, олардың сол аталық қуаты өзінде. Олардың сол мирасы, біз сол қуанып суатқа жылғанамыз, біз соны көбейтуіміз керек, соны дәрежелеуіміз керек, соны өсіруіміз керек. Қазір өзі аталықты сонымен беретін ақсақалдарымыз, шалдарымыз болу керек. Оның бәрі біздің елбасымыздан бастап, мына жазушылар қоғамдар отырған олар ол сол аталық қуатта қазір жоғалып кетті. Енді осы екі негізгі тек жоғалған кезде енді айналып келіп, мен тектімін, мен текті қазақпын деген бұл рәсімдердің жындылық мақтаныш қана. Сондықтан кейде көшеде жүргенде бұлар айтқанда кейбіреулер менен сақалыма қарап ата деп атайды да, жастармен ата ата деп. Бірақ мен іштен оған қарсылық беремін, өйткені мен ол ата болуға лайық емеспін. Ата болу қайда? Себебі біз бала кезімізде сол ата болған, әже болғандарды көріп өстік. Олардың мінезіне, олардың өзімізді баға бермегенмен, қазір өзіміз сол деңгейге жеткенде сол баға беруге шамалы есімізге түсіріп, әттең сондай болу қайда дегендегі ой келеді. Мінекей олардың іштің кеңдігі, мінезінің сыйымдылығы, мінекей олардың айтқан сөздерінің пәтуалығы ол басқа. Сонда біз енді ата ана болалық па? Осындай жағдайда қазір мына әйелдер қауымына дейін болсын билікке жалғаудың деген осындай соғыс шығып жатыр. Әйел болса болды, өзі әйел жыныстығы болса болды, ұрғашылығы болса болды, мен анамын, сен сыйлауым керек дейді. Сонан кейінгі мына қазақтың мінекей осындай сөз ұғымдарын өзгерту, осында мазхабшы, осында отырған тарихатшылар, біздің ел билеушілер осы сөз ұғымдарын басқа ой қосу, басқа салмағын өзгерту арқылы біздер осындай көп нәрсені қорқыныш кіріп жатыр, көп нәрсені біз жоғалтып жатырмыз. Сондықтан сөз үзілмейді, ел үзілмейді мінекей. Біз текті бұл үшін сол ата ана деген ұғымдардың қайдан пайда болатынын, осы заманға қарай біз осы жүз есім мынау сендердің ата аналарың аналар болып деп мына ел билеушілердің алдап жатқанынан біз бас тартуымыз керек. Ол емес, қазақтың ата мен анасы жүргенде дұрыс сынақтан өтіп жатқан шығар, әртүрлі мамандық меңгеріп жатқан шығар, бірақ бізге ата мен аналықтың үлгісін көрсететін сондай жол керек. Ол ата жолында ғана, бұның бәрі енді ғана басталды. Осы қазіргі жастарымыз қазір осы жүрген осы қасиетті меңгеру жолында жүргендердің бәрі ертең сендер ата боласың, ана боласың деп біз жол салуымыз керек. Біз ондайға бола алмадық, біз осыны меңгере алмадық. Енді сендер біздің қателіктерімізді қайталамыз, біз өзіміз қателіктерімізді айтып отыруымыз керек. Сондықтан мына кейде мынау айтуы мүмкін, өзінің туысқандарының өзінің әйелі неге жаман? Бұл жамандау емес, ол сынау. Қайта солар әлде қалған өмірлерінде өздерінде түзелсін екен деп. Өйткені әйел адамның бір қасиеті қандай мейіл керемет еркек болсын, сырттан сыйлайды, жақындап кеткеннен кейін оған міндетті түрде сол қарсылық еткен пері кіріп алады да, қарсылыққа мінін тауып алады, айтқанын істемейтін сияқты осындай нәрселер көп. Сондықтан мен қазір мына ата жолында айтарым бар, ата жолындағы қазір барлық қарасаң ақылылар осы керемет, сол арқылы деп жоқ, ол ақпарат алып берген Құдай не береді?
немесе жолдан не қосылады, сирифидің бе, ол ақпарат, келіп тұрған ақпарат, оның бәрі ақыл емес. Ақыл деген басқа. Ақыл, мінекей, ол қайда болады? Ақыл, мінекей, ой қуаты қосылған сайын, ақылды алмаса, ой қуаты әзірген сайын, ақылдың өзі шындыққа қызмет етеді, ақылдың өзі арамдыққа, сұмдыққа қызмет қылады. Сондықтан мынау, мүмкін көріп келді, мынау бата берген бір ақыл дегенді осында бару керек. Сондықтан қазір мен ақылдарға айтып жатырмын өзімнің жанымыздан шәкірттерге. Сенде мына ақыл, осындай қатарында жүрген қасиетті әйелдер өздерінің тақуалықтарыңды ұстаным дәрежесінде сонан төмен тұрған еркектерге сендер ақыл айтыңдар, жол көрсетіңдер, алдыңдар, арбаңдар, қайда да тазартуға тырысыңдар. Егер өздеріңнің дәрежесінде сондай ұстанған тақуалықты ұстанған ерек болса, оның бұрыс айтқан сөзінде енді қарсы болмаңдар, үндемей қалыңдар. Себебі еркектің дәрежесі үлкендігі сен бұл Құранда ашып берілген аят оған қарсы шыға алмайды. Егер мынау ол еркек тақуалықтың ұстанып ақпақсылықты меңгеріп білетін болса, қамшы ұстап алатын болса, оған енді өз дәрежесіндегі мынау тақуа еркектеріңіз қарсы шыға алмайды. Себебі неге? Оның соңында жинап жатқан жалғанып тұрған жүктерді сендер өздерің алып аласыңдар. Оған қарсы шығу арқылы, оны жамандау арқылы, мейлі ол есер соқтау болса да үндемей құтылған дұрыстан деген. Бұл да бір қазіргі бір үмітпелі кезең. Бірақ ондай ақпақсылық меңгеру үшін есер соқтау болған жету мүмкін емес. Оған міндетті түрде Құдай өзінің құпия аяндарын ескертіп алады. Құдай менен қорықты оның құпиясы болады, айтпайтын өзінің бір нәрселері болады. Соны бақылап тексеріп, сол арқылы ғана ақпақсылық меңгереді. Сондықтан мына еркектерді қазір көп жағдайда осы еркек деген осындай еркімді мына деп қана қарсы шығатындар көп болсалардың бәрі алғанда шайтанның жамағаты, яғни осылар жүктемішілер, бұлардың да ішіндегі пир барлар. Енді тағы осыны бір әңгіме, мынандай әңгіме шықты: бізді қатын деп атамаңдар дейді да, біз қатын емеспіз дейді, біз әйел деп атаңдар дейді. Ол деген не? Бұның артын астарына үңілсеңдер, ана қазақ күйеуі бар, байы бар әйелді әрқашанда қатын деп атаған. Қатын деген ол күйеуін тазалаушы, күйеуіне жәрдемші, ол күйеуінің осы рухани қуаттарын өзінше жалғанушы деген. Енді бүкіл қазақта, қазақ халқының ақта дәстүрінде бұл өмірден қатын болмай өткен, өтпеген әйел жоқ. Мінекей бәрін әмеңгерлік болса да міндетті түрде ол қатын болу қазақ халқының несін дәстүр болған. Енді қазір біз қатын болмадық, біз қатындардан артықпыз деген ол шайтанның жамағаттары болып шығады. Сонда бай барлар мынау байсыздардан ол кем төмен болған. Біз әйеліміз байымыз жоқ болғаннан кейін біз осындай біз сыйлауға лайықпыз дегендердің өзі мынау осы тұрған деген бұл сындық. Мына өздері себебі неге осындай жағдайда мен бір әйелменен, бай бар әйелменен қатын дегенше ол менімен қарсы келіп, соны бір жыл жүріп соған өзі ақыл үйреттім, кейіннен күледі. Себебі неге? Ол мен қатын емес деген кезде дегенде бұл сөздің қуаты жоғалады да, сонан кейін оны жындар алып түнде жанымен ол ойнасқа түседі, зина жасайды. Осындай мен қатын емес деген кейдерім бар, ол зина жасады. Ал мен жесірлер бұған жатпайды. Жесірлердің міндетті түрде оның өзінің өмірден өткен десі көбейгі күйеуі, оның міндетті түрде күйеуі бар. Ал уақытша ажырасып жүрсе оны Құдайдан сұрау керек. Сондықтан әйел адам қандай жағдайда болсын алла тағаланың мен жалғызым ба деп сұрау керек. Мен оны көбінесе айтамын, осы ата жолына келген осы сөздерді айтамын деп талай елдер қарсы шықты, мен бай сұрап келді дейсің осы жерге деп. Жоқ, ол міндетті түрде сен рухани тұрда рух жаныңнан биік тұрады, рух қорғаушы болады, рух алламен жалғанып тұрады. Мінекей рух деген мінекей рухтың ақиқаты қандай деп маған сұрау қоятындар бар. Рух ақиқат, рухтың ақиқаты амалмен бірге жүреді, ізгілікпен, игілікпен. Егер де ол рухтың мына игілік, ізгілік амалды тудырмайтын болса, онда рухтың ол қарсылыққа түскен болады. Мінекей осында мына қазіргі қарапайым тілмен біле білу керек та, мына рух дегеннің бәрі ақиқат. Оны деген тек сөзбен айтса болды, керемет. Пәлен дегенді осындай сөзден көбейіп кетті мына әсіресе мына тарихатшылардың. Рух ақиқат, ақиқат деген амалменен, ізгілікпенен, игілікпен бірге қоса жүрмесе ол ақиқат болып танылмайды. Мінекей біздің жасап жатқан мінекей бүгінгі оқып жатқан құлшылықтарның бәрі ақиқатқа жеттік дегендер болса, оны
көрсеттім, ізгілігін көрсетсін, игілігін көрсетсін, Алланың хикметін жалғандығын көрсеттім. Ол сонда ол ақиқатқа жеткен бар. Сондықтан мен жаңағы айтып айтқанда осындай сөздің киесін қорғау, сөздің киесін өз алдына бағалау, бұл да біздің мәнісі өмірімізбенен, бұл біздің осындай сөздің оғын сақтауымен Аллаға жасаған құлшылығымыз болады. Мінекей, егер де Аллаға құлшылған тұрғыма сөздің қадырын, қасиетін сақтамайтын құлшылығың болмаса, сенің оқыған намазың, ұстаған оразаң, басқа жасалған сауаптарың бәрі жойылып кетеді. Өйткені сөз басқа жаратылды, сөз Аллаға жеткізетін, сөзбен ғана барлығы бейімделген. Міне осыны ұғынып алайық ағайындар. Осыны білгеніміз үшін әсіресе мынау қазақ жолында мына қасиетті меңгеремін деген жолында. Сонымен қазір осындай пікірталыстар болып жатыр, бұл өте жақсы. Сосын сонан кейін тағы бір мынау сұрақ қойыпты, үлкен әулеттің кіші әулеттің ерекшелігі бар ма? Енді бұл енді әулет деген өзі тазалықтың нұры. Мынау өзінің әулеттің түрі көп мынау. Мына әулет осы біздің әулет неден пайда болады? Жынды меңгеруден пайда болады да айналып келеді. Жанымызды, осы шайтандық қуатымызды тазарта алсақ, сол адам әулет болады да мінекей. Яғни біз көзімізді тазарта алсақ, көзіміздің қарашығын алсақ, мінекей біздің көзіміз әулет айналады. Біз енді құлағымызды есту қабілетін тазарта алсақ, басымыздың соңында мен балғошын бас терісін тазарту керек, құлақ есту қабілетімізді үшін бас терісінен бас терісінен аяқ табан. Мінекей терісі шығару керек, аяқты шығыстау керек, аяқ жерде болған, онсыз бас терісі тазармайды, онсыз жете қалып тұрады. Сонда жете болатын болсақ, жетеді мына есту қабілетін байланысты, онда біздің мына құлағымыз әулие болады. Ондайды ақ құлақ деп атаған, қатты құлақ деп атаған аталады. Сол сияқты біздің әрбір дене мүшелеріміз сол әулиелікке бола жаратылған 41 періште болса, солардың бәрі сол әулиелікке жалғану керек та, сөйтіп соныңмен қарай бұл дәрежесі көтеріле береді, көтеріле береді. Бірақ өлі мен тірі тең емес, тірі әулиеден өлі әулиенің әлқайда биік, өйткені ол Алланың алдында ақталған, қияметінен өткен, тозақпен өткен болып санады. Сондықтан енді біз салыстырмалы түрде айтамыз, осындай таза тақуа жақсы адамдар болса неге әулие атамасқа атау керек? Одан ешқандаймыз атылмаймыз, одан біз көру жамандық көрмейміз. Неге қайта соны біз дәріптейміз, сөйтіп сол жақсылықтарын атап алып көрейтеміз. Осындай мынау енеңгемізге осы қазіргі біздің бұл айтып жатқан насихаттарымыз, айтып жатқан сөздеріміздің бәрі айналып келгенде бір ойдан қарастырылып, ойдан шығарылып, не болмаса бұрынғы пәленше айтқан екен, ханафи емес мынандай әулет деген емес, бұның бәрі құран ілімімен сәйкестендіріп, осының бәрін жүйелеп тексеріп, оның керек емесін тастап, тозған, ауыстырған осы Абай, Шәкәрім, Яссауи өлеңдердің өзіміздің аталарымыздың қалдырған мирасы, оның айтқан менде жоғалып кеткен кітаптары, міне жаңа мен айтқан сандық дәрежеде олар қайтадан оқылып жатыр, сол зікір болып қайтадан жазылып жатыр. Бұның бәрі немен келіп пайда? Маңдай көздің ашылуымен болып жатыр. Бірақ маңдай көз ашылу ол қазір жағдайы жеңілдік болып жатыр. Өйткені сол маңдай көзді ашылғандардың, соны ақпарат беріп жатқандардың ішінде әлі толық тақуалық жетілмеген, ой дұрыс емес, дүниеге байланған нәрседе екі ойлы олар бар, оны байқалады. Бұл неге? Ол біздердің қазір кезінде ауылдың кезінде кез келген көшеден ұстап алып келгендердің бәріне жүрегін ашты да олардың бәрі аруақтарын бата жеткізіп алланың нұрына лайық болды. Бірақ солардың бәрі қиынасын бәрін қарама қарсылық аударып алды да өзімізге қарсы шыққан осы ата жолын бүлдірген осындай жағдайға жеттім деген. Сондықтан қазір мен бұл әйел халқын сынап жүрмін деген бұл енді жек көрген деген емес. Әйел халқынсыз, әйелдерсіз біз ешқандай да өсіп біле алмаймыз, көре алмаймыз, тіліміз көркейіп, біз мынау жол көшеде жүрген мына көзін ашып шашы жайып жүрген қыздарымызсыз біз бәрі қазақ ел бола алмаймыз. Біз солардың ертең оның қайғы қасіретінің бәрі бірге бөлісеміз. Өйткені оның шығарып жатқан көлеңкелері, олардың көңілдерінің бәрін жан жаққа бөліп өзінің шайтанға байлап беріп жатқаны жындарға осының бәрін зардабын бірге көреміз. Өйткені біріміз құдамыз, біріміздің ол айналып бір бірімен қыз ерісіп отырған қазақпыз. мінекей бір қазаннан ашып бұның бәрі қазір айналып келгенде өзіміздің басымыздан кетін кетпен сияқты таяп бұны бірақ ел билігін мойындауға әлі құлықсыз. Себебі біздің әйел халықтары
Мен мына кішкене тамағымыз, ортамыз, иісіміз, жататын орнымыздың бәрі таза емес, сондықтан еркектердің бәрі мүжінгі мас болып жатырмын дейді. Ол еркектердің қазір қарап отырсаң көшеге шешініп балтырларын ашып майкемене көп дүкендарына жүргендерін көрсеңіздер, міне бұл дегенмен сол бұл қауымына нәсілінде жаланғандар, олардың ұрпақтарынан ертең көгілдірлер пайда болады, олардың ұрпақтарынан ертең мәңгүрттер пайда болады. Бұның бәрі айналып келгенде сол жалаңаш жүргізіп еркектер солайған әйелдері ертең соның зардабын өздері тартады. Себебі оның бар ұрыққа жазылады, ұрық әйелдердің жатырына енеді, денесіне у тарайды, әр тұрған бездерін оятады, қарама пайда болады да сосын мына әйелдердің жасы қысқарады, жаны жабылады. Міне осы айналып келгенде еркек пенен бір бірімізді, иә біз бір біріміз арқылы көбейеміз, иә біз бір біріміз арқылы бір бірімізді өлтіріп тозақты қыламыз. Міне бұл ақиқат деген осы. Ол ақиқат деген амалменен көрініс береді. Амалсыз ақиқат болмайды, амалсыз ол ақиқат көрінбейді. Ақиқат ол мына осындай жамандықпен де көрінеді. Өйткені алланың нұры ол ешкімді таңдамайды. Сен кәпір екенсің, сен жақсың, алланың есімісі бәрімізге ортақ. Оны құран дескен аузыменен, яғни атау сөздері осындай бұзу арқылы кәпірлер алланың нұрын өшіруге тырысады. Мінекей әрбір сөзде, әрбір атау сөзде алланың нұры тұр. Біз алланы дұрыс айттық, егерде пайдалансақ. Бірақ алланың нұрын тамамдайды деген сөз, бірақ алла соның бәрі сол өзінің тағдырына берген нұрын аяқтайды. Ол дәм тұз болып бейнеленді, бір күндері сол дәм тұзы тасылып ақыретке өтеміз. Сонан кейін ол қайда барады, қалай келеді, бәрі жаратылғанда қайтадан жер басады дейді. Мінекей қайтадан біз жер басамыз, тамтам бір кісіден тараймыз, біз бір кісінің ұрпағы екенбіз. Бір ата ананың біз осы адамзат болып жерге тараған ұрпағымыз ұмытпай қалған. Қанша біз енді қосымша кереметпіз деп өзіміз өзін мақтап, бізден артық қосында ел жоқ деп текті боламыз дегеніміз, бізге бәрібір ата ана бола алмай, біз ешқашанда біз құдайдың қалауына іліне алмаймыз. Ол осындай ата аналық текті өсіп көбейтіп осы заманға лайық, біз қарсылықтарына лайық, біз ата аналықты мына дәрежені көп жетпей, біз ешқашанда ел болып қосыла алмаймыз. Мінекей сондықтан мына ауызға бірінші тілге ие болу керек. Қазір осында енді әрбір сөзге мән беретін, бір бірін түзейтін уақыт келді. Бұның бәрін енді алдыда айта береміз. Қазіргі жағдай енді бізден сұрайды, тарихат, шариғат, мағрифат, хақиқат деп аталады деген төртке бөлінеді. Неге соның қазір осыны біз енді білмейміз? Анау тарихат анау мегетті, шариғат осы бәрі ақиқаттың бәрі шариғатта деп мазхабшылар деген сұрау бізге тағы осындай қойылып жатыр. Неге төртке бөлінеді деп айтылып жатыр. Бұлардың бәрі кезінде бұндай білім болмады, адамның рухани дамуы, рухтан қуат алуы, өнер білімді бәрі бұл қатар ондай заман болған жоқ. Сондықтан ол замандарда ілім озған заман болды. Ілім озды, ілім сол дәрежеге жетті, барлық нәрсе ілімнен. Мінекей ілім озды, сол кезде тек қана ілімменен шұғылданғандар болды. Олармен сұхбат алды, бірақ олардың құлшылығы бойынша. Содан кейін осы білім озатын заман келді. Мінекей сөйтіп сөйтіп білім озды. Мінекей ол қазіргі заманның мінекей жағдайы. Міне білім бәріне тіптен ақылдан да озып кетті. Қазір білімді адамды бізден төрге шығарып сыйлайтын болдық. Кәдімгі компьютер сияқты бәрін жаттап алған адамды ақыл деп санайтын болдық. Мінекей бірақ бұлардың бәрі мінекей осы бұрынғы сол ілімнен тараған білім дегеннің өзі. Білім ілімнен тарады, соның қарсылығы пайда болды. Қарсылықтан ба осындай өзгелерді осындай шешелер келіп осындай кәсіпті елге айналдық. Енді осының енді екі ортасын табу мына осы қазіргі заманның үлесіне келді. Мінекей сондықтан біз шариғатта, тарихатта, осы мағрифатты да үшеуінде қоса меңгеріп біз мына хақиқатқа жетуіміз керек. Хақиқатты көру деген хақиқат әр нәрсенің өзінің ортасында тұрады. Яғни хақиқат келді, бұзықты бір рәуәттен құрандағы айтқан сайқан бұл жерде қазір ата жолында қазір мағрифат деген не? Мағрифат деген қазір осы біз мағрифаттан сол хабар беріп жатырмыз. Ата жолында қазір болатын мына елімізде болатын сынақтарды, немесе осындай бұл әр адамның ауру несін, сырқат белгісін өз осы жерден
мысалы астында отырып маңғыстау бар, басқасы бар, оп оңай соның кәдімгі қасында тұрғандай сырқат белгісін қойып тіптен кәдімгі осы бір балдарын алғын таба алмай жатқандар, қиналып жатқандардың бәрі өздерінің жүрегінде оның оп оңай не істеу керек екенін айтып олар жазып келіп, бірақ олар енді медицинаның есебіне кірмей кіреді. Олар айтады, о бізден осылай жазып кетті мінекей, біздің осындай аппаратымыздың арқасында осындай болып кетті, бірақ оны құдай жазып жатыр деген оларға келмейді. Сондықтан ол енді медицинаның өзі енді оны жоққа шығаруға болмайды. Қазір болып жатқан мінекей осы кеше екпе туралы да үлкен бір дау болып жатыр. Сол екпеден адамдар осында қырыла береді енді балдар. Өйткені неге? Бұның бәрін құдай, егер де осының қалауымен жүре алмайтын болса, кімге ию керек, кімге екпе керек, онда мінекей осы арақтар ескертіп отырады. Міне осындай мынаның иммунитетіне байланысты оның көп жерінде мына қостық қазір балдардың бәрі анау аналық қуатын жоғалтып алған, ана деген қуаттың бәрі жарым жартып алған, дін азған балдардың бәрі осындай қарама қарсылықпен оятып алып, іштерінде бұрынғы мына жегілер көп, ол жәндіктердің бәрі толып тұр қаралы қуатпенен, соған барып ана екпені екіп келіп жүрген кезде олар оянып кетеді, бүкіл жүйкенің бәрін байланып тастап жатыр міне. Мұнда мінекей қазір оның бәрін ол қорқыныш емес, бұның бәрі ғылымды осының бәрін қатар ұстап қана біз зерттеп, бұның бәрін електен өткізіп қайта қайта тексеріп қана біз әлемге үлгі көрсете аламыз. Еліміз жағдайынан қазір мынау болып жатқан мінекей осындай біздің рухани құлдырауға түскеніміз, ария тұсқан соң қияметтің осындай жағдайында жатқан бізге қазір қаншама адамдардың жандары жоғалып жатыр, миллиондап жан өмірге келмей жоғалып жатыр, өліп жатыр. Соны мына халық түсініп болмасын деп қазір арада мына шайтан жамағаттар көбейіп кетті. Олар анау Қытай визасыз кіріпті біз қыратын болды, жердің бәрі сатылып кететін болды, ел билік деген бәрін ішіп тауысатын болды деп халықтың арасында қорқыныш жатып бір бірін айдап салып жатыр. Ол қорқыныш емес, оның бәрі өткінші жағдай. Қытай халқы керісінше қазақтан қорқу керек еді. Қаншама заманда болса қазақ халқынан қорыққан қазақ халқы ешқашан да басқыншылық шабуыл жасамаған. Ал егер біздің аталарымыз сондай басқыншылық болса, баяғыда Қытайдың жерін тартып алар еді да, тартып алған болар еді. Біз өзіміз сол қалпын қайта келгенше жоңғар біздерді мына дініміз әлсін деген уақытта жоңғарлар жаулап алды. Біздің дініміз әлсіреп осындай дініміз төменге түскен кезде ашаршылыққа ұшырамыз. Осындай біз әбден сондай төменге түскен жағдайда мына ілім қуаты төмендеген уақытта біз осыны орыс арқылы қайта білімменен қайтадан қуат, енді қуат алып білімді меңгеріп, енді қайтадан өзіміздің есіміз жинап, орыс деген біздің соңымыздан еріп, бүкіл ненің бәрі құндылықтарын біз осы қазақтардан тараған екенбіз. Ағыл деген дейтін мойындататын орнына біз керінше қазір оны басқа амалдар жасап жатырмыз. Неге қазір әрбір міне осыны бір мың қазақ, ана қазақ өзінің аталық аналық дәрежесіне жетсе, біз әлемге қайта ақыл айтатын, қайта сол қытайлар біз сыйлайтын дәрежеден сол қытай қазақтарының өзі өзінің қаншама қашып барып ада дәстүрінің бірақ жерінен айырылып қалып, біреу арабша, біреу анау тұрған елдерден ираннан үйреніп келіп, біреулері барып анау тұрған малайзиялық бір елдерді ұстанымыстап өзінің ата дәстүрінің қазіргі заманға сайын меңгеріп жатқан біреу жоқ. Егер сол қытай қазақтар өздері жиналып осы екі ортадағы кеуген жолын ашып әулиелерін өйтіп осы екі ортаны жалғайтын болса, сол жердегі әулиелер келетін болса, қытайды құдай басқаша сынар еді. Қытайға соны ағалық қылып қазақ халқын көрсетер еді. Бәрі құдайдың қолында, алланың өз қалауымен ғана болатын нәрсе. Осы сондықтан неге әлгілер болса кеш емес ағайындар, бірінші әуелінше тілімізді үзелмей, біз қазір мына бір бірімізді түсіну қабілетіне жете алмаймыз. Біз қазір шамалы ғана осы біздер көріп тыңдап жатқандар бар, шамалы ғана осы ата жолының жазбаларын осы әйтеуір зерттеп жатқандар бар, бірақ ол ата жолының жазбалары қазір тоқтап тұр. Біз әрі қарай жан ғылымын әрі тарқататын болсақ, онда кім оқиды? Елбасын түсінбейтін болса, анау отырған жазушы қоғамындағы өзі әкесімен ана бірге атап жүргендер өздерінше ақын сымақтап, мінекей қарап отырсаңдар бұл ақын сымақтап неге айтуын кешеді? Ол қанша дегенмен әуелі құдайды тыңдамайды, ол ақын болып аталмайды, құдайдан жоғалмайды, құдайдан жол сұрап алмайды. Құдайдың қамы өзі ақындарын біледі. Қазір біздерді ең бірінші түсінетін ата жолында қазір осы қабарларды ақпен
болу керек, бірақ керісінше болып жатыр да. Олардың бәрі ел азығыш айналып жатыр мінекей. Сол отырғаны мына отырған мінекей Мұхтар Шахановтар, мына отырғаны Дулат Исабековтер кезін алдынан өлтірді. Неге осылар зерттемейді? Неге осылар құдайшыл болмайды? Неге осылар айтпайды мінекей? Өйткені аталық деген өзі жоқ мінекей. Бізде шындықтың түр түрі бар, білімнің барлық түрі бар. Біз жан жақты болды да, бірақ жан туралы жанымыз қалай көбейтеміз, жанды қалай сақтаймыз, оны ар сақтайды деген оны осы нәрсені қалай да жоғалтуға бәріміз жалып сол көмектесіп жатырмыз. Енді тағы бір осыны бір жаңағы бір не бар, жаңағы сұрау бар, осы пір аллаға жетуге көмекші бола ма, түсінігі көбір бола ма дейді да. Бұрынғы бұрынғы заманда білім болмаған кезде, бұрынғы заман жаппай осындай ақпарат алып оның кезде, олар пірлер болып пір аталып, олар сол бүкіл мына берген алланың берген білімін өздері оқыған, соны үйретуші болған, соларды жалғаушы болған. Ал қазір енді оған мұқтаждық бар ма? Сол сені пір деп атағанның білімін сен кез келген компьютердің кезін сен өзің оқып аласың да. Міне егер білім тұрғысынан келетін болса, кез келген жерін оқып аласың, оған міндетті болмайды, ұзын қайын жоқ. Оның бәрі жарияланып қойған, оның бәрі жазылып қойған. Ең сол білімді адам пір санауға бола ма? Мінекей оны. Ал енді ілім тұрғысынан келетін болсақ, ілім тұрғысынан қазіргі заманда біз қанша ілімді болғанмен де білімнің несінің қуатынан асыра алмаймыз мына тіршілікте жүргенде. Сондықтан біздің қазір ата жолындағы пірлеріміз бірлер. Мінекей бұл бір деген алланың қалауына жетіп сүйікті құл болған әулие әмбиелер, аспанда тұрған көптен бұл жұлдыздар, содан белгілері құс жолында мыжырғаның осы бізге барлық өмірдің, әлемнің тынысын, тіршілігін соны үйретіп көрсетіп тұратын осы пірлер болады. Сондықтан олар бір болады мінекей, бір алла дегеніміз ол. Сондықтан біз пірі соған, ал енді бір адам сені құдайға жеткізеді деген ол ешқандай, сол жаратылысты зерттеп жүрген тарихатшылардың өзі ақымақ болмаңдар. Ондай мүмкін емес жаратылысқа зерттесеңдер, жарат әлем қазір кеңіп кетті, әлем деген қаншама нәрселер көбейіп кетті, олардың бәрін біз бір адам меңгеріп соған сияды екен, біз сол арқылы бәрін жалып біз алланың қалауына көрінеміз деген осындай ақымақтық болады. Әрине ол жол көтерсе жетекші керек сыйлар керек, өткен жүміздің жолынан, қаларынан, қателіктерінен бастау оған не кетін. Міне біз сол тұрғысындағы ақыл беруіміз керек та, мынаны істеме, мынаны бұдай. Құдайға қауышу әр адам жеке жеке, ол құранда да ашықтан ашықтан сендер аллаға жалғыз жазылып қоясыңдар, пірмен келесің деген бірде бір аят жоқ та, жалғыз жалғыз қоясыңдар. Сендерді бірақ жетектеп алып келші періштелерің бар, ол не, ол қасында аруақтарың сол пір болып жүрген тылсымнан, солармен бірге барасыңдар, ол куә болады деген сөз. Сенің пірің ешқашан да тірі пірің көрінбейді, ол өзі тозақтың қай жерінде жүрген құдай біледі. Жәннаттық болсын әлі, бірақ бәріміз тозақтан өтеміз. Бұл сауалдары мінекей. Содан кейін аруақ дейді, елемдесе дейді, үнсіз қалдыру керек пе, әлде нәпсім дайын емес деп кейін қалдыру керек пе деп. Бұл да бір ақымақтық сұрақ та. Қазіргі жағдайда осы тағдыр назарақ болған аруақ дегеннің аруақ екі түрлі сөзбенен бейнеленеді. Ол біз ата бабамыздан келіп мінекей жүктермен байланысты. Сол жүктері ол кезінде меңгерілген қасиеттерін, жүктерін сен арқылы тазартқысы келеді мінекей. Соны Шәкәрім атамыз айтқан, атынан сол сенің не келді, қан қан болса да дейді, ол сенен қалмайды дейді, ол сенен ештеңе сұрамайды дейді. Ол тек ол керегін ғана алады дейді да, ол керек екенін. Сондықтан қазір біздің сол мына ата бабадан қалған жүктерді тазарту ол міндетіміз. Егер де оны тазартылмаған жағдайда ол жүктер саған бір күні өзінен өзі уақыт келеді, мүше жас дейді, әртүрлі өзінің кезеңдері бар, адамның себептері бар. Сол мінекей басына қайғы қасіретті көрсе оның кодекс деген ісінен гүмір деген мінекей осы мына алып Шәкәрім атамыз ол көлеңкеден есебештен деген, иә өзінің көлеңкен қойсын болады өзінің бөлінген. Оның сонда кітабын әруақтарының енді ал себепші сол ата бабаларының қалған жүк өзінің тағдырыңа жалғанып тұрған ол сені бір күні қорқытып кіргізеді, кіреді, аяғың басқа жерін денеңшің сындырып кіреді, не болмаса бір ауруға душар болып кіреді. Осы біздің
жылына бір рет осындай емшілетінен осы тұмауға ататын өзінің сол жүктермен иістермен жүктелу ол жалпы қалып солай жүктеледі дейді. Оның үшін дәрінде жүктелмейтіндер біздер ешқашанда тұмаумен ауырмаймыз, анда санда вирус пайда болады, дереу кетіп қалады, міне жағып жібереді. Ол да міне қазіргі мына болып жатқан түсінбестік. Осының бәрін егер де біздің меңгерген дініміз, біздің меңгерген барлық біліміміз, біздің оқытушыларымыз, біздердің тәніміздің тазалығын сақтап, бізге денсаулыққа қуат беріп, ұзақ өмір жасап, өмір сүріп, осы екі дүниенің қызын, бала шағын, ата ана болуға ол егер де қызмет қылмайтын болса, ол дін де емес, ол дұрыс білім де емес, ол әбілестің жолы болып есептеледі. Осыны ертерек түсінгенде дұрыс көзінің.